Ақтаулықтар қала ішіндегі шағын бақтың тағдырына алаңдаулы. Саябақ 14-ші шағын аудандағы неке сарайы мен облыс әкімдігі ғимаратының ортасында орналасқан. Айналасы темір қоршаумен қоршалған, ішінде құрылыс жұмыстарының жүруіне байланысты жасыл желек ертелі кеш сүрілуі мүмкін. Осындай болжамға келген тұрғындар қала билігіне хабарласып, мәселеге араласуды сұрады. Қазірде өтініш хатқа 3000-ға жуық адамның қолы қойылған. Бұл саябақ кімге тиесілі? Ендігі жағдай не болмақ? Осы өңірдегі тілшіміз Талғат Исламұлы жауап іздеп көрді. Деревья, которые видим в последний раз, скорее всего, вот эти все фруктовые деревья, вот красоту такую, которую собирается срубать. Марина Утешева, шағын саябақтың тағдырына жанашып, сүрлеуіне жол бермейміз деп жүрген белсен тұрғынның бірі. Мұндағы жеміс ағаштарының көктемде бүршік жарып, шешек атуын жылда көріп жүрміз. Күн ертең жасыл желек сүрілсе, орында автотұрақ болады. Е болмаса, зәулім ғимарат салынады. Осындайға жол беріле берсе, қаламызды гүлдендіру мәселесі ешқашанда шешілмейді, дейді ол. Народ, конечно, возмущен. Больше 2000 подписей собирается. Осы жағдайға тұрғындар наразы. Өтініш хатымызға 2000-нан астам адам қол қойды. Оны тапсырамыз деп жүргенбіз. Кеше қала әкімі қабылдады. Сол жерде ертең мұнда салынатын құрылыстың алғашқы үлгісін көрдік. 30-дан аса ағаштың қиылып, оның орнына қала аумағында 200-дей тал егілетінін айтылды. Оған келіспейміз дедік. Бір аптадан соң тағы 2 жобаны көрсетеміз деді. Қалай болғанда да өсіп тұрған жасыл желекті қозғамаған дұрыс. Мәселені зерделей келе, бұл саябақтың 2-ші деңгейлі банк ғимаратына тиесілі екенін анықтадық. Отандық қаржы институты филиалының өкілдері бүгінде құрылыс алаңына айналған аумаққа кіруімізге рұқсат етті. Айтуларынша, бір жылдан соң мұнда автотұрағы бар жаңа ғимарат бой көтереді. Жоспарға сәйкес, кешеннің тек алды ғана емес, жан-жағы тегіс жасыл желекпен қоршалады екен. Кезінде бұл бақты банк қызметкерлерінің отырғызғаны да айтылды. Саживали все вот эти вот саженцы сотрудники банка. Ухаживали также они. Мұндағы талдарды банк қызметкерлері еккен. Соңғы 7 жылда аумағында шағын саябақ бар ғимарат әртүрлі қаржы институтына тиесілі болды. 2 жыл бұрын біздің банктың қарауына өтті. Жасыл желекті суғарып, күтіміне жауапты маманымыз бар. Қазір осы маңда 108 тал тұр. Оның 34-ті құрылыс кезінде қиылатын болды. Өйткені басқа жерге көшіріп отырғызуға келмейді. Қалалық ботаникалық баққа өткізуге де жарамсыз жағдайда. Жоспарға сәйкес олардың орнына алдағы уақытта 150-дей көшет егіледі. Сонымен банк өкілдері келешек мұнда айналаса саябақпен көмкерілген жаңа ғимарат болатынын мәлімдеді. Ал белсенді топ мүшелері болса, күні кеше қала басшысының қабылдауында болыпты. Әкім бір шешімге келер алдында халық пікірінің ескерілуін сұрап, тараптарды мәмілеге шақырған. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау, хабар 24.